Украина делегациясы Ресей тарабымен Беларусьте кездесетін болды. Тиісті ақпаратты Владимир Зеленскийдің кеңсесінде растады. Келіссөздер Украина мен Беларусь шекарасында Припять өзенінің ауданында өтеді. Бұған дейін Владимир Зеленский Александр Лукашенко мен телефон арқылы сөйлескен. Беларусь президенті келіссөздер кезінде ұшақтар, тікұшақтар мен зымырандардан ұшырылмайтынын жеткізді. Бұған дейін Украина мен келіссөздер жүргізу үшін Ресей делегациясы Беларуське барған еді. Алайда Владимир Зеленский басқосуды өткізетін алаң ретінде Беларусьтың таңдалмауына қарсы болған. Өйткені бұл елдің аумағынан Украинаға зымырандар ұшырылатынын айтқан, ал соңғы мәлімет бойынша Владимир Путин Ресейдің қорғаныс министрлігіне құрамына ядролық қару кіретін оқшаулау күштерін жауынгерлік кезекшіліктің ерекше тәртібіне көшіруге бұйрық берді.